Қазан кебап дайындау үшін алдымен картоптарымызды ашып, жуып, дәміне қарай тұз, бұрыш, картопқа арналған дәмдеуіштерді салып, жақсылап араластырамыз. Қызып тұрған майға картоптарымызды салып қуырамыз. Картоптарымыз піскенше еттерімізді дайындаймыз. Еттерді осылай ұсақтап турап, тұз, бұрыш, қызыл бұрыш, етке арналған дәмдеуіштер, зира, барлық дәмдеуіштерді қосып, жақсылап араластырамыз. Картоптарымызды екі жағын қуырып алып, жақсылап қызартып алып аламыз. Осы майға жаңағы еттерімізді салып қуырамыз. Екі жағында қызартып, қуырып алып, майды кішкене азайтып, осы еттердің барлығын саламыз. Картоптарымызды саламыз. Бір стакан ысы су құйып, 1 сағат пісіреміз.